Очный ставка дейді ғой, беттестіру сәтін олар түсіріп алған сияқты. Жаңағы үйге маска киіп келген жігіт оны түсіріп отырды. Мына жақта креслода ана екі участковый формадағылар мені қарама-қарсы сұрап жауап алып отырды. Одан кейін шыққаннан кейін міне біз сізді 3 сағат ұстадық. 3 сағаттан артық ұстауға хақымыз жоқ деп шығарды. Басқа қақпаға алып бара жатыр. Мен жаңа мына жақтан кіріп едім ғой, сіздер мен қайда апарып жатырсыздар деп. Ой, әпкесі не болсаң презирация ете береді екен, сол қақпа жабық тұр, бірдеңе деп сылтауратты. Мына жақтан шыға берсеңізші деп. Мына жақта қақпа мынандай, рельсовый қақпа мынандай, машиналар кіретін. Соның шетін ғана саңылау ғана кішкене ғана ашты, содан әрең дегенде сыйып қарасам, 10 шақты бөтен әйелдер тұр. Сосын біреу бүйтіп, жаңағы жақында біз сізді группа поддержки болып келдік деді. Мен сеніп қалдым. Ой, рахмет сіздерге, сәлеметсіздер ме дедім. Сосын қараймын да, Ақмарал Марталарды іздеп жатырмын, өзім танитын аналарды іздеп жатырмын. Өзім танитын аналардан ешкім жоқ ол жерде. Мен ойлап тұрмын, олар ана қақпада қалды деп. Нұргелді журналист келем деген, азаттықтан келем деген. Иә, сіз звондадыңыз. Мен ойлап тұрмын, сіздер бәріңіз ана қақпада тұр деп. Сосын мына қақпадан шықтым да, ана мен арғы қақпаға баруға маған әйелдер мүмкіндік берген жоқ. Шашымнан бетіп, бұрымымнан ұстап, орамалым бір жақта қалды, өзім бір жақта. Міне былай ұстап алған, екі жағымнан екі қолымнан ұстап алып, ішімнен былай айтпайтын сөздерді айтып жатыр да, боғауыздың түр түрін айтып жатыр. Ішінен еңкейіп қалдым. Сосын сіздер әлі не істейсіздер ғой, дұрыс істеп жатқан жоқсыздар деп өкінесіздер ғой. Чаттардың бәрін өшіресің дейді. Жарайды, өшірем, мақұл деймін. Мен чаттарым сіздерге зиян тигізді. Әр нәрсені айтты қысқасы. Ана жерде мен шок болдым да, тек беттеріне қарап басым дизей бердім. Былай тұр, міне былай екі қолымнан ұстап алған, ішінен дыхалкадан ұрып жатыр, басымнан біреу мына жақтан біреу басымнан жұдырықтап ұрып жатыр. Одан кейін мен уже шоқтық, анау өзім шөлдеп шыққам, таң атып қалды, ештеңке нәр татпаған, кешеден бері нәр татпаған. Шөлдеп шығып, аузым кеуіп кеткен, оларға өшіресің дейді, мақұл жарайды, өшіремін деймін. Бәрін таратасың, осы болған оқиға туралы біреу бір жерде айтатын болсам, жақсылық күтпе. Қорқыту, үркіту түрлі түрлі. Неше минутқа жалғасы шамамен? Сосын өшіресің деген кезде мен айтамын, жарайды, мақұл өшірем, мен телефонымды жәшікке, ана қақпадан мені кіргізген еді, мен телефонымды жәшіктен алайын, сосын өшірем мақұл. Қазір біздің көзімізше өшіресің чаттарды, мақұл өшірем, сендердің көздеріңше өшірем. Арғы қақпаға бірге бардық, қолынан ұстап алған дейді. Ол қақпаны қағып тұрым, ашпай қойды. Ішінде адамдардың сөздерін естіліп отыр, бірақ ашпай қойды. Ана қақпаға барыңыз, анда қалдыңыз. Қайтадан мына қақпаға келдім, бұл қақпаны қағам, ашпай. Мен соткам қайда деймін да, мен телефоным қайда. Сөйтіп жүргенде қарасам, жаңағы мені ұрған қара киімдегі толық әйел. Сосын екіншісі де көзіне очки киген, толық темно синий киінген әйел, шашы қысқа. Олар жоқ, олар кетіп қалды. Енді более ана спокойный жүрген әйелдер ғана қалды. Бірінші спокойный, сәлеметсіздер ме деп әңгіме солай басталған еді ғой. Артынан сіз бізді көтерісіп шақырып, біздің балаларымызды жетім қалдырайын деп жүрсің ба деген сияқты. Мен ешқашан ешкімді көтеріске шақырған емеспін деймін ғой. Мен бірінші күннен сіздерге айтып келе жатырмын ғой дедім. Бізге қан төгіс керек емес, бізге көтеріліс керек емес, біз конструктивті диалог пен мәселемізді шешеміз деп айтып келе жатырмын. Сіздер қателесесіздер, мен сізді көтеріліске шақырған емеспін деп. Түсінбейді, боғауызды айтып жатыр. Сіздің атыңыз кім десе, мен сен менің атымды не қыласың дейді. Сен менің атым саған не керек? Қысқасын айтқанда шок болдым. Олар ұрып-ұрып сол ең активно 3-4-еу ұрғандары жоқ болып кетті де, басқа спокойны тұрғандар. Сен басында бәріне көмектесем деп едің, жоқ болып кеттің. Сен бізді лақтырып кеттің. Сен елден ақша жинап жоқ болып кеттің. Біз үшін елден жиналған ақшаны сен бізге берген жоқсың. Мен айтам, мен Каспи Голдымда қанша адамнан ақша түскені, және мен кімдерге көмектескенімді айтамын. Мен бәрін жариялап айта бермеймін ғой дедім. Мен артығымен көмектесіп жүрмін адамдарға дедім. Мен оның бәрін сіздерге отчетын жасай аламын дедім. Сәулеханым, нақты күдіктенетін рөлдеріңіз бар ма? Мен бұны тек қана биліктің тапсырмасымен істеп отыр. Ана жаңағы робот бұның бәрін біліп отыр. Мен ойлаймын, ол жерде ана камералар тұратын шығар территориясында. Сол роботының тапсырысы ма, қалалық әкімшіліктің тапсырмасы ма, одан да жоғары жақтың тапсырмасы ма, мен білмеймін, бұны қолдан ұйымдастырып отыр деп ойлаймын.
солай есептеймін. Мен адвокатмен ақылдасам, мен шағымданамын деп ойлаймын. Өйткені мен заңға қайшы ештеңе істеген жоқпын. Мен қылмыс жасаған жоқпын. Қылмыскерлерді бүйтіп іздеп, қылмыскерлердің артынан күніне 5 полиция, 10 полиция келмейді. Мен үйімді тонаған кезінде. Менің балам өлген кезде мен бір полиция келіп сұрамаған, сен балаң неден өлді деп. Ал бірақ мынандай жағдайда мені қылмыскер сияқты жұдырықтай бір әйелден қорқ, күніне 5 полиция, 10 полиция келіп, бір жапырақ қағазды алып кеп тапсырып кетеді маған, сен роботыға деп. Кешеден бері бұл хабар барса бір. Бүгін сағат 6-да тұрсыпты. Бүгін 6-ға шақырған. Менің қазір скорый шақырма десем де сіңілерім скорый шақырып отыр. Мен жағдайым жоқ, мен Түркісіпке бармаймын, менен сұрақ жауап алатын болса, адвокатым сіз, мен ешқайда, еш жерде сұрақ жауап бермеймін. Өйткені мен қамиша адвокатым бүгін келген кезде оны алдап шығарып жіберді, рұқсат етпеді, доверенность сенің қатың жоқ деді, әрнәр сені сылтауратып шығарып жіберді да. Өзімді, жалғыз өзімді алып шығып, басқа қақпадан апарып, шеберлердің ортасына лақтыра салды. Бұны сол роботтың адамдары өздері істеп отыр деп ойлаймын. Просто перебьюсь хоть немножко. У тебя взгляды. Микрофон, вы вдвоем там. Микрофон, микрофон, подержи. Көзі қарап алды. Басын жыдықпен алды ма? Иә, қажамын. Сонда гематома шығып қалды. Оны білмеймін. Жүрегім айнайды да, басым айналады. Сосын. Иә. Дірілдім. Жастап қанша алдым? 4-те шықтым мен ол жерден. 4-5-10 минут кеткенде шығармын. Сағат. Давайте напишем заявление. Сол кезде мен алдым. Көзім қарауытып, бүйтіп тұрып қалған кездерім болды. Бәрі тарап кетті, мен ұрған әйелдер қатындар тарап кетті да. Рабочий норма мен алдым. Мен просто тұрдым, ештеңке қарсыласқан жоқпын. Ішімнен дыхалкада бар. Демаламайды. Тілдің астына салыңыз, ергенде айтыңызшы. Басқа жақта ішкіне немен жұқа күлдірген. Атаңыздан шерінде тепеді ма? Тепеді жоқ, иә? Жоқ, аяқ пен тепкен жоқ. Тек құрылысыңыз көресіңіз шағыңызды. Басып көр. Жәді бе, жатыңыз. Жатыңыздың аяғы сұлып жатыңыз. Ай. Өші дағы. Өші дағы. Иә. Ой. Кішкене осы іштен ұрғанда есіңіз жоғалтқан жоқ па? Бірақ демалмай тұншығып қалдым. Тұтқан жоқсыз. Тошнота бар бұлар, иә? Тошнота бар. Құса алмай ішім бос. Оқысым тек қана оқысым. Кешеден бері іштен ішкен жоқпын өйткені. Қазір полицияға алып кетейік. Онда не тек бірден больницаға апарайық. Сөйтіп не деп сұшта. Да, убедіп, давай. Сейчас мы в состоянии все равно. А ранее вам знакома девушка, тем более, которая? Ну, лишь хайсин там. Сначала.
Сана бүлгермеді он шақтай. Жас, кәрі, орта жасты. Алатаусы. Наурызбайский мұл алатаусы түрек қолды. Қай больницаға апарасыз? Сіз ба, жоқ, носилка керек пе? Аспалда қап, сіз ба? Или носилка керек? Скорее всего, тас көріп жүрсіз. Айын жоқ, прямо. Носилка алып келесіздер ау. Қай больницаға алып кетесіздер? Или жетіге, или БСМ-ға тас көреміз. Бірінші Алматы қаласының ішкі істер департаментіне апару керек болатын. Бірақ жол жөнекей әпкем звондады да айтты, бізді Наурызбайский районға алып бара жатыр. Соны білем болған басқа ше. А, ол жерде жаңа сотрудниктер ұрды ма? Кім ұрды? Жоқ, ол жерде ешкім ұрған жоқ. Сотрудниктер мен қақпадан шығарып жіберген кезде, қақпаның алдында он шақты әйел күтіп тұрды. Қатындар, әйелдер ұрды. Мен оны, мен олар танымайсыз ба? Танымаймын. Группа поддержки болып келген әйелдер шығады деп мәз болып қой сәлеметсіздер ме? Біз сізге де поддержка жасауға келдік деп басында екі етін асүйтмен түсіндерді олай рахмет сәлеметсіз. Бірақ өзім танитын мен бірге барған Ақмарал мен Мартан іздеп атырмын. Ақмарал қайда, Марта қайда деп. Сосын бергеніш өзі біз сізбен сөйлесіп. Қолдарыңыз кешегіден қалдыңыз орғаннан? Бүгін ғой, бүгін сағат. Бүгін бітеді? Иә, сағат 5:00-де деп 4:00-де мен ол жерде 4:30-да шықтым. 4:30-да шықтым. Айзасын, скорый мен сіз данылар білмесе, олар таңыз жоқ. Сосын екі еркек видеоға түсірді камераға, соткаға. Сол ұрғандарын түсірді. Бірінші бағырғандан шыққан сәттен бастап түсірді. Мен үйіме келіп алып кеткен полиция қатарындағы, менде видеода бар, маска киген жігіт, қарачығы киген жігіт, сол анжалда маскасын қарачығын шешіп тұрған жүрді, сол жігіт видеоға түсірді. Билікпен бірігіп жұмыс істейміз деп. Диалогқа келіп, әкімшілікпен бірге жұмыс істеймін. Ана екі участковый маған сұрақ жауап алған участковыйлардың аты жөндері. Білмеймін ба? Олар өздері істеген жоқ. Маған сол әйелдерді ортасына жіберіп жіберіп, сол қатындарды ұрғызып тұр. Енді өздері ұратып, ситуацияға келе жатыр ғой мен. Наурызбайский деп алды ма? Докторлар. Шизофрения. Дыхалка мама.
нет, даже шмей затын жетір. Бұлар, оңдар десе. Сөз өзі зәт қатындар шағын? Жо, олар қадынды үйінен келген таптаза. Әйелдер чат, сендер, сенің чаттарында отырамыз біздіп сетіп. Наоборот, столларыңыз керек еді. Аяғын, иә, аяғын алып төмен жіберіп. Кин до червоем бит? Нет. А где пьют? Да. Кому это? Да, вот он. Кандай больница? Кандай больницага барасыздар? Кандай больницага барасыздар? Жети калалык? Жети вообще ичтим а кыздар? Жетиге барат мы? Ай, больница! Ай, больница!